Сәлематсыздар ма, құрметті білім алушылар? Мен Сарысу ауданы Өндіріс ауылы Жарылқасын Отарбаев атындағы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Тәжібаева Әлия Кемалқызы. Онлайн сабақ қазақ тілі 3-ші сынып. Бүгінгі өтетін сабақтың тақырыбы сан, есім. Осы сабақта қол жеткізетін оқу мақсаттарымыз: тыңдалған материал бойынша тірек сөздерді белгілеу, ашық және жабық сұрақтарға жауап беру, жіберілген пунктуациялық, орфографиялық, грамматикалық және стилистикалық қателерді түзету. Бағалау критерийлері: мәтін бойынша қойылған сұрақтарға жауап беріп, мәтінде жалпы не туралы айтылғанын түсінесің. Диалогқа қатысасың, негізгі ойды анықтай аласың. Мәтінді мазмұны бойынша пікір білдіруге, өз ойыңды дәлелдеуге және толық, жүйелі, түсінікті етіп айтуға, ойыңды жазбаша жеткізуге дағдыланасың. Олай болса, сан есімнің ережесін еске түсіреміз. Сан есім заттың санын, ретін білдіретін сөздерді сан есім дейміз. Сан есімдерге қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қойылады. Мысалы, 5 кітап, 2-ші үй, 30 килограмм. Осы сөйлемдердің ішінен сан есімдерді табыңыз. 5 кітап, неше кітап? 5 кітап. 2-ші үй, нешінші үй? 2-ші үй. 30 килограмм. Неше килограмм? 30 килограмм. Олай болса, балалар, бірінші тапсырма, 21-ші жаттығу. Мәтінді оқы. Мәтіннің тақырыбы су. Күн төбеңді тесерде шақырайып тұр. Асан үйінен шығып, малда ауылдағы атасыныкіне беттеді. Демалыс кезінде атасына барып, сәлем бермекші. Орта жолға жетпей-ақ шөлдей бастады. Бекер қуырдақ жеген екенмін деп ойлап келеді. Әбден шөл қысқанда ерні кезеріп, тамсанып қояды. Шіркін, бір ұрттам су болса ғой. Кенет ойына жолда кездесетін бұлақ түсті. Жалғыз аяқ жолмен соған қарай бұрылды. Міне аңсаған бұлаққа да жетті. Қолын жуып жіберіп, уыстап су іше бастады. Тап-таза, мөп-мөлдір су ерекше тәтті сияқты көрінді. Шөлдегенде ішкенде судың дәмділігіне ештеңе жетпес. Неткен рахат. Балалар, мәтіндерді тауып болсаңыздар, осы мәтіннің ішінен түсініксіз сөздерді атаңыздар. Сіздер бұрын естімеген сөз: қолын жуып жіберіп, уыстап су іше бастады. Уыс. Уыс бұл қазақ тілінде өлшем бірлігі. Енді осы мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ: Асан қайда бармақшы болды? Екінші сұрақ: ол неліктен шөлдеді? Үшінші сұрақ: жолда не кездесті? Төртінші сұрақ: бұлақтың суы қандай? Бесінші сұрақ: бұлақтың суы неліктен ерекше болып көрінді? Сұрақтардың жауабы арқылы тірек сөздер қатарын тауып жаз. Екінші тапсырма: орны ауысқан сөйлемдерді ретке келтіріп жаз. Теңіз одан әлде қайда көп. Жер бетінде 4 мұхит бар. Олардың саны 30-ға жетеді. Осы сөйлем ішінен сан есімдерді тап. Оларға сұрақ қой.
орын ауысқан сөйлемдерді ретке келтіріп жаз. Жақсы балалар, сабағымызды қорытындылай келе, сан есімнің ережесін бір қайталап өтейік. Сонымен балалар, үйге 25-ші жаттығу мақалдарды оқып, жатқа жаз. Сан есімнің қай сөзбен байланысып тұрғанын сызбамен көрсет. Мақалдың мәнін түсіндір. Енді бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңізді балалар кері байланыс парағына толтырып жазамыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.